Мемлекеттік тіл барлығымызға ортақ, оны жетік меңгеру әр азаматтың парызы. Бүгін облыс орталығына еліміздің әр өңірінен тіл жанашырлары келіп бас қосты. Толығырақ тіл шәңгімесінде. Республикалық форум ұлы даланың ұлтаралық тілі атауымен өтті. Оған мемлекет тілді меңгерген, сондай-ақ қазақ тілінің қолдану аясын кеңейтіп жүрген ассамблеяның этномәдени бірлестік өкілдері қатысты. Шара мақсаты қазақ тілінің мерейін асқақтатып, қолдану көкжиегін кеңейту. Осы форумның басты мақсаты біздің мемлекеттік тілімізді, қазақ тілін насихаттау, және де біздің тіл жанашырларын қолдау. Біздің Қазақстан халқы ассамблеясының арасында көптеген жастар да, үлкен кісілер де бар. Мен өзім енді орыс мектепті бітірдім, 9-шы сыныптан бастап түрлі іс-шараларға, оқушылар арасында олимпиадаларға қатыстым. Әрине, біріншіден бұл отбасынан басталады. Менің отбасымда әрқашанда дейді, сен қазақ тілін оқы, қазақ тілін біл, ол саған болашақта көмектеседі. Екіншіден, әрине, менің жақсы мұғалімдерім болды, Құдайға шүкір. Олар мені осы олимпиадаларға дайындадым. Сонан соң мен университетте оқығанда мен де орысша оқыдым, бірақ түрлі шараларды қазақша жүргіздім және түрлі конференцияларға қатысып, біздің түрлі шараларды қазақша ұйымдастырдық. Қазір мемлекет тілге деген құрмет артып келеді. Бұған қоса ана тілімізді еркін меңгерген өзге ұлт өкілдері баршылық. Бұл тілге, елге деген қошемет. Тағдыры ортақ, отаны бір, бүгіні мен болашағы бір тұтас ұлттың тілі де бір болғаны абзал. Бұл ретте қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтуді мақсат тұтқан мүдделес жандардың еңбегі зор. Әсіресе өзінің ұстанымдарымен айналысына шабыт сыйлап, қоғамдағы отаншылдық рухтың оянуына себепкер болған азаматтардың орны бөлек. Мемлекеттік тіл, менің тілім деп білетін, осы патриоттық ұстанымен өзгертпей, өзгеге үлгі болып жүрген түрлі этнос өкілдері біздің өңірімізде де баршылық. Қуанышымызға орай тілі басқа болғанымен, тілегі бір азаматтар облыстық ассамблеяның жастар қанатының қатарында табылуда. Бас қосу барысында форум қатысушылары қазақ тілін оқыту отбасынан бастау алатын жайында айтты. Сондай-ақ мемлекет тілде мерзімді басылым беттерін, телеарналарды балаларға арналған бағдарламаларды көбейту керектігі туралы да жеткізді. Себебі тәрбие талбесінен бастау алады. Зулейха Тоғанбаеваның ұлты өзбек, жиынға Шымкент қаласынан келген. Қазақ тілін білу бұл әр азаматтың міндеті, дейді ол. Мен өзбекше мектепте оқып білім алдым. 11-ші сыныпта оқып жүрген кезінде мемлекеттік тілді білу парызын байқау өтті. Сол байқаудың жеңімпазы атанып, қазақ мен әдебиет пәнінен сабақ беріп жүрмін. Қазақ халқы мен өзбек халқы ежелден дос, бауырлас, ағайынды туыс халық. Сол достық қарым-қатынас осы күнге дейін жалғасын табуда, ары қарай да жалғасады деген үміттемін. Бүгінгі форум өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Форум ұйымдастырушыларына алғысымды білдіремін. Рахмет. Жалпы өзбек ұлты үшін қазақ тілін меңгеру қиын емес деп ойлаймын. Өйткені өзбек халқы мен қазақ халқы бір-біріне жақын тілі, бірін-бірі жақсы түсінеді. Біз қазақ тілін тек қана осындай форумдарда, көпшілікте ғана емес, күнделікті өмірде қолдануға тиіспіз деп ойлаймын. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Павлодар өңірінде қазақ тілін оқытатын орталықтар бар. Олардың басым бөлігі тегін білім береді. Жыл басынан бұл дәрістерден 1300-ден аса азамат курстан өтіп, қазақ тілін күнделікті қолдануды үйренген. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.